Маусым айының 13-ші жұлдызында Павлодарда еркін және әйелдер күресінен Қазақстан чемпионаты басталады. Жарыстың қорытындысы бойынша екі бірдей байрақты бәсекеде ел намысын қорғайтын құрама жасақталмақ. Боз кілемге алдымен еркін күрес шеберлері шығады. Олардың қатарында Дәулет Ниязбеков, Дәурен Жұмағазиев және Ақжүрек Танатаров бар. Бұл сынға Азия чемпионы Расул Қалиев пен жарақатына байланысты Дәулет Шабанбай қатыспайтын болды. Бас бапкер Руслан Өмірәлиевтің айтуы бойынша ел чемпиондары Азия ойындарында бақ сынаса, жүлдегер атанған балуандар әлем бірінші жүлдеге күреседі. Ал маусым айын 15-ші жұлдызында аруларымыз өз өнерлерін ортаға салатын болады.